Хабарымыз жалғастырамыз. Қостанайдағы индустриалдық аймақта астық және майлы дақылдарды терең өңдейтін ауыл шаруашылығы хабы құрылмақ. Жоба аясында 500 жаңа жұмыс орны ашылады. Өнімдер негізінен экспортқа бағытталмақшы. Қостанай облысына жұмыс сапармен барған премьер-министрдің орынбасары ауыл шаруашылығы министрі Өмірзақ Шөкеев өңірдегі серпінді жобалармен танысты. Аумағы 400 гектар болатын индустриялық аймақта 12 жобаны жүзеге асыру көзделген. Оның 90% ауыл шаруашылығына тиесілі. Инвестицияның көлемі 1 триллион теңге. Индустриалдық аймақта МТЗ маркалы Беларусь тракторы да құрастырылады. Тауар қазақстандық тұтынушыларға жеңілдікпен сатылмақ. Техника алса, 25% субсидия бар. Оның кейін жаңағы 10% жергілікті акимат может добавить еще. 35% дейді. Одан кейін спецконтракт болатын болса, мен индустриямен. НДС 12%.